Подожди, еще раз. Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Мына келіншектер бірдеңені мутить етіп еді, сенбей жүр едік. Мынау Инкрузес деген шын екен ғой, оказывается. Сенбей бұларға біз ұрысып, үйде күнде төбелес. Ана 100 долларды алып кетеді, алып кетеді ай сайын. Оказывается, мынандай демалыс бар екен. Анау тұрған лайнерді көрдіңдер ма? Мен соны негізі 2004 жылы или 2003 жылы соны аңсайтынмын. Сондай бір пароходқа отырып, арман, пароходта бір гулять етсем деп. Енді бізге пароход қой анау. Сөйтсек, айтса, Алып келдің, иә? Ол новый лайнер. Әйелімді алып келдім енді осыған. Кто кого здесь, кто кого привел. Әйелімді енді қазір мына көлге түсіргім келіп тұр, мұхитқа. Остров Серпанияз. Иә, найман ғой. Осылай келіншектерге жетпейді. Сені акула алып кетпесін десем, ол акуланы мен әкетіп қалмаймын дейді. В общем, осы жерге келу керек екен. Инкрузес, иә, өте дұрыс нәрсе. Демалысқа жиналыңыздар. Покажите такую возможность своим детям. Инкрузес forever. Не на картинке. Юху! Все реально. Лайнер нас будет ждать, никуда не уйдет, не уплывет. А мы будем сейчас на острове.